махаббат, махаббат. О, махаббат. Айдарбектің бұл сөзіне қарағанда сері жігіт махаббат машақатын басынан өткеріп жүрген сыңайлы. Сонымен Рысбек мырза тойдың ауылы алыс емес сияқты ғой. Барлығы енді Аллаһтың қалауымен ғой. Сәті түсіп жатса үйленіп қаламыз. Демек жүректің иесі табылды. Құттықтаймыз. Қазір мен ойымның бәрі жұмыста. Ең бірінші оқымды өтіріп алайын. Жұмысымызды, творчествомызды алдыға қойып, орнығып алғаннан кейін мүмкін кездесіп қалар. Аурумыз. Түсінікті. Айдарбек әлі де бойдақтықтың күйін кешіп жүр екен. Алайда байқағанымыз болашаққа нық жоспар құрып алыпты. Не деген пысықтық десеңізші, ендеше ендігі кезекті шығармашылыққа бергеніміз жөн болар. Жаңалықтарың бірі, әнші Айса бауырыммен өлең жаздырдым. Сағыныш деп аталады. Ән өте көңілді, ырғақты. Махаббат тақырыбында. Ал Айсаның өзі сұхбатқа келе алмады, өйткені қазіргі таңда гастрольдік сапармен Тараз қаласын аралап жүр екен. Мұнымен Айдарбектің жаңалығы тәмамдалмады. Фьючеринг ретінде Аниар деген жақсы мықты рэпер жігіт бар. Сонымен бірігіп ән жаздырдық. Соған бейнеклип түсірілді, түсіріліп жатыр. Бірінен соң бірі түсіріліп жатқан бейнебаян мен оның таралымы біраз қаржыны талап ететіні сөзсіз. Сонда өнер академиясының студенті қаражатты қайдан табады? Оның бәрі құпия болсын, құпия. Құпия, құпия. Барша өнер иелерінің сүйікті сөзі. Жарайды Айдарбек, сізді қинап сұрақтың астына ала бермек. Әйтеуір бастысы қолдың кірі болып табылатын ақшаны адал жолмен тапсаңыз болғаны.